адамжан адамжан шетелде мен адамжан дейді бәрі алтын медаль алған алғашқы қазақпын қазіргі таңда менен кейін оны ешкім алмады қанша елде болдыңыз осы уақытқа дейін енді де мен болмаған елдерімді айта салайын сол тез болады алғашқы алған жалақыңыз есіңізде ме жетпіс екі мың үш жүз теңге театр кинотеатрдан арзан 90-ға жуық адам сахнада сен үшін ол жеті мың өнер көрсетеді эмоция аласың мен қазір енді мен артист балетім, балет әртісімін театрда жұмыс істеймін ойбай театрға келіңіздер бізде өңкей жоғарғы деңгей деп айтып отқан жоқпын балет өнері толықтай жүз пайыз қазақстандық өнім барлықтарыңызға сәлем бүгінгі біздің подкаста ерекше қонақ не себепті ерекше қонақ десеңіз еліміздегі балет өнерін тек қазақстанда танытып емес әлемде танытып жүрген біздің бахтияр мырза қонақта келдіңіз енді рахмет өз... үлкен көңүл күйүңүз калай көңүл күй керемет осы бир эки күн ғана мурун үлкен жолдан келдім сондықтан қазір елдегі жумуштарымды өзім бала чагамд ороасында жүргөндөн кийин көңіл керемет Үғы. енді бақтияр мырза сіздің осы уақытқа дейін жеткен жетістіктеріңізді көріп қой қазақстан республикасының еңбек сіңірген қайраткері атағыңыз бар тағысын тағы өзіңізден де сұрадым сұхбат алдында қалай таныстырсам деп енді өзіңіз бахтияр ә, адамжан деп таныстыра беріңіз дедіңіз енді бахтияр адамжан деп таныстыра беріңіз дегеним себебі ол айналып келгенде бағана айтқан жетістіктердің барлығы ол бүгін бар ертең жоқ соңында айналып келгенде сол өзіміздің азан шақырып койгон атымыздан алыс кете алмаймыз ешкім. Ешкім одан асып кетпеген ешқашан, сондықтан сіздің сұрағыңызға енді сондай болды болды. Ә, өзіңіз туралы айтып өтсеңіз қысқа біздің көрермендерге ақпарат қай жердің тумасысыз жалпы балетті қанша жасыңыздан бастадыңыз? ата тегімнің барлығы панфилов ауданындагы деген ауылдан ә, өзім суан суан болам? бірақ кіндік қаным тамған жер ә, алматы облысы кербұлақ ауданы күреңбел деген жерден сарыөзек ауылынан сол жерде оқыдым сол жерде өстім ес білгенше ыіі ә, сарыөзектен боламын ал бірақ қалжындап, қазақстаннанмын деп айтам. Үх. себебі кейіннен алматыда оқыған кезде он жасымнан бастап айналамда қазақстанның түкпір түкпірінен келген жастармен бірге өзімнің бауырларыммен бірге қазір туысқанымнан жақын болып кеткен жыйырма жылдан бер араласатын бауырларыммен бірге өскендіктен қазақстанның әр аймағының диалектисин ойлау қабілетін турмуш барлығын бардыгын кичкене де болсын өзім бойыма сіңіріп өстім ыы сондуктан казакстанданмын деп айтам жакшы ә, енді өзіңізді білеміз төрт жыл айналыстыңыз айналыштыңыз ә, неге балет бұл жалпы балетке келу бала арман болды ма енді балет билеймін деп ешқандай ұл бала қазақстанды армандамайтын шығар ә, оны сөзің ашып айту керек Ә, неге күрес, себебі сарыөзекте күрестен басқа осы балаларды беретін үйірме Қазір ғой бір бәрі дамып кеткен үйірмелер бар неше түрлі ол кезде мен мен мен, мен кішкенде кезде сол үйірмелер, сол күрес қана болды, сондықтан енді ата анам да бізді бір физикалық жағынан да жақсы дамысын деп мен ағамның артынан еріп бардым негізі үйде отыра бермей ағам барғандықтан соң артынан еріп бардым төрт жылға жуықтай ілесіп соның артынан ағамның артынан күресте жүрдік бірақ анам да бізді фортепианоға берді нота білетінмін кішкентай кезімнен мектепте бір денемнен бір өнерге деген жақындық байқадым екен өлеңді де айтуға тырыстық жүргізуші де болдық мектептегі бір шараларда билеуге де жақын болатынмын енді ата анам кейіннен жарнаманы көріп қалада оқысын деген оймен алматыдағы хореография училищесіне берген болатын орточо балменен түстім ол жаққа Содан бер балетте жүрміз енді атанама жоқ деп айта бекен, экен тарбиябиз ошондой болдубу аяк асты балетке кетип қалдық қой негізі отбасымда ешкім өнерде жүрген адам жоқ. мен біріншісімін, әкем негизинде төтөнчө жағдай қызметкері, қазір пенсияда анам математика сабағына мұғалім үйде нешеушісіздер үйде төртеуміз менен бір жас үлкен ағам бар ол қазір қазақстанның қазақ халқының ұйқысын тыныштығын сақтауда шекарада жұмыс жасайды менен кейін інім бар 2003 мың үшінші жылғы және де қарындасым бар 2004 мың төртінші жылғы інім осы IT саласында информационная безопасность дейді ал қарындасым қазіргі таңда медицина жағынан оқу орындарында оқып жатыр енді бізде қазақта айтып жатады ғой қанда бар деп өздеріңіздің әулеттеріңізде жалпы өнерге жақын адамдар болды ма енді менің ата анамның өзін алатын болсам әкем гитарада ойнайды жақсы ән айтады ыыы слухы бар тыңдау қабілеті жақсы анамда да сондай екеуі биге де жақсы өте пластикалары керемет әуенді жақсы сезеді ырғақты жақсы сезеді соның барлығы беріледі бізге енді ата анам өзі ашық адамдар болғандықтан әртүрлі жиындар болмасын той болмасын ешқашан да бір қысылып ә, жүрмегендіктен көкірегі кең көздері ашық адам болғандықтан біз соны көріп өскендіктен бізде де бір тұйықтық болмады менің ойымша сон, сондықтан енді бір қанымызда бар шығар өнер ыыы демейтін қазақ жоқ демекші енді айтыңызшы балет өнеріне жалпы өзіңіз айтып өттіңіз ғой жігіттердің келуі жалпы баруы одан бөлек жастардың қызығып жататын енді сіз бастаған уақытта аз еді қазіргі уақытта балетте жастар көп пе негізінде қазіргі уақыттың өзінде де бір екі сұрақтар туындайды әрине ата аналарға ұлымды балетке беремін ба бермеймін ба деген сияқты қазіргі таңда енді біздің елімізде де пропаганда ол жағынан дұрыс жүріп жатқан жоқ қой бізде еліміздегі пропаганданың барлығы сол олимпиаданың айналасы сол бағанағына mma дейді ә, аралас жекпе жектер сондайға көп ы мысалы әлеуметтік желіде де жастардың көзқарасы да сондайдан алыстамайды ғой шыны керек мысалы сондықтан оның барлығын ата аналары көреді е мына жақтан бір нәтиже шығаруға болады деген оймен көбісі сол жаққа бұрылып тұрады бірақ та қазіргі таңда енді көзі ашық ата ә, балетке де беріп жатыр бізде керемет академиямыз бар қазір қазақ ұлттық хореография академиясы алматыда өзіміздің тарихы үлкен 90 жылдан асқан училищеміз бар өнер жолында жүрген жастар көп қой қазіргі таңда балетті ғана алмасақ та қазір өнер былай өзі қарқынды дамып келе жатыр негізі жастардың өздері де бір агрессиядан алыстап бара жатыр сондықтан өзгерістер өте көп менің кезімнен қарағанда қазіргі таңда әрине жақсы жаққа өзгерістер көп ә, театрға келген көрермендерден де байқауға болады астана опера театрына мысалға бірінші рет келіп балет өнерін көріп кейіннен он үш рет келіп жатқан адамдар бар сол сондықтан оның барлығы біз үшін үлкен нәтиже көрермендерді баулу көрермендерді балетке шақыру балетті жақсы жағынан көрсету соларға керемет әсер қалдыру ыыы біздің театрға келіп кетіп мүмкін көптеген адамдар өзінің ә, баласына қарап мына баламның икемі келетін сияқты деген оймен кетсе де бізге үлкен жеңіс менің ойымша соның барлығы бір жиналып келіп бір нәтижелер беріп жатыр енді көрермен демекші жалпы бізде балетке қазіргі ң, театрға болсын операға болсын баратын болсақ басым көпшілігі жастар деп айтуға болады иә бұл қуантады дей тұрғанымен бізде бір мәдениет қалыптасқан ба осы балетке баруда операда театрда жарайды мегаполистен бөлек өңірлерде өңірлерде өкінішке орай бізде қалыптасудан бұрын театрларда жоқ қой де дұрыс дом культуралар бар мысалы мәдениет үйлері оларға барсаң оның жағдайы өте мүшкіл ә, нашар десе болады ә, көптеген мысалға труппалары болмасын жақсы бір деңгейде өнер көрсететін ә... коллективтер ол жаққа барып өздерінің өнерлерін көрсете алмайды себебі іі ә... деңгей келмейді әрине там бір әншілердің келіп өлең айтып кетуі бір ә... орташа деңгейдегі бір ә... арзан көңіл сыйлайтын ііі ә... шығармашылықтар қойып кетуге болады ондайға бар әрине бірақ та балет өнерін алатын болсақ бізде балет өнері осы шымкенттің өзін алатын болсақ шымкенттің өзінде де бізде площадка жоқ балетті жоғарғы деңгейде көрсететін бізде сахна жоқ шымкент мегаполис болып саналады алматыда бар астанада бар қарағандыда жақсы театр бар бірақ соның өзінде де ол сахнасы өте кішкентай халық ондай бір орташа деңгейдегі бір балет өнерін көреді балет деген мынау екен ғой деп Ө, so, дабынғыр, пікір, дұрыс бігі пікір қал, қалыптаспайды иә ал дұрыс пікір қалыптасу үшін оған біздің астана опера театрының деңгейіндей қойылымдарды көру керек бірақ өкінішке орай көбісінің мүмкіндігі жоқ бір жағынан көбісінің ойлайтына ойлайтыны билет қымбат деп ойлайды ойбай театрға бару бір ө, оларға бір аңғайсыз бір дүние сияқты болып көрінеді мысалға өйткені түсінбейді ғой сондықтан айта кеткім келеді театр кинотеатрдан арзан театрға бару қазіргі таңда мынау әрбір кинотеатрға бармасаң сен сусын аласың ііі ә, жейтін бірдемеңді аласың билетің бар ііі ә, соның өзінде бір 15-20 жиырма мың теңге кетіп қалады жоқ дегенде театрдың билеттері мың жарым теңгеден басталады ары кетсе бір жеті мың теңгеге сен партерден жақсы орын аласың бірақ сен ол жақта таза өнер көресің саған 80 адамдай оркестрде ә, шынайы музыка ойнайды классикалық сен балет көресің сахнадан ға жуық адам сахнада сен үшін сол жеті мың теңгеңе өнер көрсетеді эмоция азық. иә рухани физикалық. Қия, рухани азық аз аласың физикалық тұрғыдағы әдемілікті көресің адамның мүмкіншілігін көресің соның барлығын енді былай жинап алып келетін болсаң менің ойымша елу мың теңгенің өзі де аз бірақ бізде қазақстанда ә, билеттің бағасы өте төмен сондықтан неге келмеске неге көрмеске себебі жастардың өздері келгенде де театрға қалай өздерін әдеміс әдемі, әдемі киінуге тырысады дұрыс па дайындалады оның барлығы бір мәдениетке итермелейді сен келгенде де бәрібір кинотеатрдағы сияқты шалпылдап чипсыыңды жеп отырмайсың ғой ол жақта сен өзіңді өзің ұстауға тырысасың тәрбиелей бастайсың жан жаққа қарайсың көптеген адамдардың жүріс тұрысын қарайсың дегенмен де қаласаң да қаламасаң да сен өзіңе бір мәдениетті сіңіріп кетесің сондықтан театрдың орны бөлек ыыы театрды ыы ә, кішкентай балабақшадағы балалардан бастап ақырын ақырын алып келе берген дұрыс мәжбүрлеп түрде мүмкін мәжбүрлеп алып келу керек мүмкін басында кейіннен олар түсіне бастағаннан кейін ә, арзан көңіл Ә, бір қазіргі таңда телефондағы бір неше түрлі қазір енді көбісі блогер болғысы келеді деген сияқты иә сондай бір ә, бір арзан руханият қалып келетін заттардан алшақ болады да мен қазір енді мен артист балетім балет артисімін театрда жұмыс істеймін ойбай театрға келіңіздер бізде өңкей жоғарғы деңгей деп айтып отқан жоқпын мәселе бұл жерде ә, біздің жас өсіп кележатқан ә, жастарымызды сапалы деңгейі жоғары өнерге барса да бір сапалы өнерді ажырата білетін деңгейге жетсе ол біздің халқымыздың руханиятын толықтай көтереді себебі қазіргі жастарды алатын болсақ тик алыстамайды ғой тик -ток бір қайдағы жоқ болмайтын бір видеолар қайдағы біреудің бір жерде құлап қалғаны немесе біреудің тырнағының астына кір іздеп жатқаны қызық та қазір айтайын десем ол да қазір бір клейк болып кететін шығар ыыы өздеріңізге әйгілі бір анау голливудта болып жатқан жағдайлар содан мен кеше көшеде кетіп бара жатырмын жастардың соны ты знаешь депөпіріп айтып бара жатады да ойлап қоясың сен айналайын ол теңіздің мұхиттың ар жағында болып жатқан жағдайды қайтесің сен өзің халқыңның ішіндегі болып жатқан оқиғаларға өзің халқыңның өзіңнің мемлекетіңде болып жатқан жаңалықтарға көңіл бөлсеңші сол жағынан дамы өзіңнің айналаңда бақшаңда болуп жатқан өсімдіктеріңе ә, сүйсінбей бір қайдағы жоқ бір орманның әңгімесін айтпай деген сияқты. Сондайдан кішкене алыстату керек сияқты біздің жастарды қоғамды yeah. ә, мәдениетке рухани дамуға шақыру керек иә жақсы енді өзіңіз ә, алғаш рет осы балетке он жасыңызда келдіңіз иә yeah. он жасымда қанша жыл болды айналысқаныңызға нақты 22 өлемдейш? жыл болды жиырма екі жыл болды осы жиырма екі жыл ішінде ә, қанша спектакль қойдыңыз санамадым көп mm -hmm. көп билейтін барлық жиырма екі жылдың ішінде сахнаға шыққан барлығын алатын болсам мен бір он мыңнан он мыңға жуық ал ең жақсы көріп бір есінде қалатын алғашқы спектакль болды ма әлде қайсысы менің ең алғашқы спектаклім ол спартак балеті сол mm -hmm. есімде қалды физикалық тұрғыда есімде қалды эмоциялық тұрғыда өзімде өзім мойындадым деген ыы ө... оймен де алатын болсақ сол спектакль спартак балеті мен спектакльді хореографтың алдында биледім бірінші алғашқы қойылымында. өте күрделі физикалық тұрғыда қиын спектакль сонда соңғы бір позаға тұрам, былай сол жерде ішіне біреу қолын тығып өкпемді бүйтіп жинап төмен қарай тартып тұрғандай әсерде болдым ғой арқамнан бүйтіп өкпемнің бәрін бүйтіп жинап сосын кулиса жабылады топ етіп құлаймын дене деген дірілдеп кеткен соны есім жинап ал менде бірінші қана енді ғана бітті екінші акт бар үшінші акт бар 21 жасымда сондықтан сондай әсерлер болды бірақ қуанып жүрдім да қанша жерден шаршасам да қиналсам да қуанып жүрдім сондай әсер қалдырды кейіннен ары қарай көптөген әрине мықты мықты хореографтардың балеттерін билей бастадық спектакльдеріне шыға бастадық бірақ ең алғашқы есімде қалған сол спартак балетінің тұсаукесері айтыңызшы енді бір қойылымды дайындауға сіздерге қанша уақыт кетеді қанша уақыт дайындаласыздар де біз жаңадан балет қойып жататын болсақ бір жарым ай ек, бір жарым ай кетеді Үхым. сапалы түрде шығару үшін ал егер ол билеген ә, дүние болса оны бір аптаның ішінде дайындап шығуға болады бірақ физикалық тұрғыда сен өзің дайын болу керексің нагрузкаға мысалы күрделі жұмысқа дайын болмасаң сен сахнада шаршап қаласың шаршағаннан кейін сенде эмоция болмайды эмоция болмағаннан кейін сен актерлік шеберлік жағың болсын ііі ә, жеңілдік болмайды сенде сахнада оның барлығы көрермен көргеннен кейін сен оларға ә, жақсы әсер қалдырады деген ойла ойламаймын ол сен үшін уайымдап отырады ой осы мынау құлап қалмаса екен осы шаршап қалмаса екен деп анандай бір деп, деп отырады да а егер де сен физикалық тұрғыда жақсы дайын болып жеп жеңіл болып сахнада күліп ойнап образыңды жібермей ыыы ә, көрермендерді басынан аяғына дейін былай ұстап отыратын болсаң олар демалып қалады сондықтан бірде ол ә, жерде ә, біріншіден біз физикалық тұрғыда дайын болуымыз керек Үғы. ал өздеріңіз енді билеп жатқан спектакльде бір ұмыт қалған кездер болды ма өтті ма, ма сондай жағдай басыа ды болды не істедіңізтұр бермейсің ғой түр бермей істей бересің ғой ары қарай білдіртпейсің ғой если даже врать музыкально надо врать деп қоясың жібере бересің ғой ары қарай ол тәжірибемен келеді ма тәжірибемен келеді негізі адамда дене памяти болады біз мысалғы өзіміздің ой қабілетімізбен есте сақтау ғана болса мысалы миымызбен ғана есте сақтаймыз ғой денеде де есте сақтау қабілеті болады музыка ойнаған кезде ол өзімен өзі сен өзімен өзі істей береді да сондықтан біз дайындық жүргіземіз ғой сол үшін бізде репетиция болады соның барлығы әртүрлі жағдайлар болған кезде ол дене өзі ары алып кетеді ұмытып қалатындай деген сияқты партитура деген сияқты әншілер сияқты немесе актерлар сияқты ондай жоқ бізде кейде болады бір шатыстырып аласың іс қимылдарды бірақ білдіртпеуге болады жақсы енді осы балет өнерінде жүріп бірнеше байқауға бардыңыз қанша елде болдыңыз осы уақытқа дейін қанша елде болдыңыз дегенде мен болмаған елдерімді айта сол тез болады х ага. оңтүстік ә, африкада болмадым оңтүстік америкада болмадым англияда болмадым болды. Қалған континенттердің барлығына барып қайттым енді әлемнің түпкір түкпірін көрдіңіз ә, Көрермендердің алдында өнеріңізді көрсеттіңіз қай елдің көрермені сіздің есіңізде қалды жадыңызда Балет? ерекше дейсіз ғой неге иә yeah, ерекше ә, ә, жапония елі вот соңды осы эки үч күн жапониядан келдим несімен ерекше ол жапон елінің көрермендері балетти сүйөт халық көбүсү балетті сүйөт өздерінің зерттеп билет мен өзім барғанда таң қалдым о адамжан адамжан шетелде мені адамжан дейд бәр. дейді бәрі бахтияр демейді бәрі адамжан адамжан деп кейін видеосын көрсөтем бір қырық метрге ұзындыққа бір адамдар спектакльден кейін тізеліп күтіп тұрады ғой қол хатыңды алады суретке түседі сыйлықтарын береді өздерінің рахметін айтады алғысын айтады керемет әртістерге ол сондай бір қолдау қошемет көрсеткен жапония елі шығар мүмкін астанада да күтер ме ауа райы дұрыс болса бізде суықтан мұздап қатып қаласың ғой сондықтан ол жақта ауа райы да өзі бір ыңғайлы ғой ондай жағдайға сондықтан барлық мемлекеттің көрермендері керемет билегеніңе байланысты Өнеріңе, өнеріңе мені көбінесе жақсы қарсы алады ол анау билеп болғаннан кейін де қошеметтерін шапалақтарымен білдіріп жатады ғой сондықтан бір бөліп жарып айтқымда да келмейді бір жағынан бірақ соңғы есімде қалғаны осы жапония мемлекеті ал мынау өзіңіз барған байқаулардың ішінде қайсысы ең ауыр болды Ө, мәскеу балет байқауы болды ол мен бірінші стамбулға осы соңғы конкурсқа баратын жылдары мен ә, бір жылдың ішінде бес байқауға бардым қалған 19 тоғызын айтпай ақ қояйын оған дейінгісін соңғы бесеуін айтайын ә, Стамбулдағы халықаралық балет байқауына бардым ол жерде бас жүлде алдым кейін келдім ә, корея мемлекетіне бір айдан кейін бардым жиырма ә, алты кореец баланың ішінен бірінші орын алдым кейін астанада өзімізде халықаралық балет байқауы болды байтерек деген ол ә, жерде бас жүлдені өзіміздің елде алып қалдым Кей ә, кейін нью йоркқа бардым ә, нью йорктағы балет байқауында ә, мен ол жеті рет болған байқау сол жеті реттің ішінде ешкім бас жүлде алмаған мен жетіншісіне қатысып Құх. ең алғашқы болып бас жүлде алып кеттім ол жақтан ол жақтан ұшып келіп таңғы сағат алтыда ұшып келдім мәскеуге мәскеудегі балет байқауына кешкі сағат жетіде бірінші турда биледім ол жақта алтын медальн алдым бірақ та владимир малахов кейін байқау біткеннен кейін келіп жақындап айтты бахтияр кешіресің мен тырыстым сен үшін күрестім ііі мен айтамын өй не болды мен алтын алдым ғой десем жоқ сенің балмен қояды ғой Бал, бал дәрежең сенің бас жүлдеге жетті деді бірақ ол кезде бас жүлденің ә, ақшалай қоры жүз мың доллар болғандықтан қазақ ә, мәскеуде ол жақта дегенмен де кішкене ә, мүмкін политика жағы да болды бас бермет бермеді маған бірақ алтын медаль алдым ол жақта алғашқы қазақ болып алтын медаль алған алғашқы қазақпын қазіргі таңда менен кейін оны ешкім алмады ол қазақ балет әлемінде олимпиада деп санаса болады төрт жылда бірлет рет жүреді большой театрда өте күрделі қиын көптеген көптеген әртістер келіп қатысатын 2017 жыл сондай болған енді ыіі қазіргі таңда енді білесіздер уақыттың агымы мен дүниө жүзүндө болып жатқан жағдайларға байланысты әрине өзгерістер болады, бірақ дегенмен де мен соңғы рет қатысқан кезде ол кезде 2017 жылы ең күрделі ең қиын балет олимпиадасы деп сол мәскеу балетін айтатын мәскеудегі байқауды. мхм -мәске жадында қалдыңыз иә одан өзің кейін енді? талай мәскеуге бардық қой одан кейін кремльде де өзімнің өнерімді көрсеттім қанша рет Ә, бізде енді өкінішке орай ішінде жүрген бір жаңалықты айтып кетейін балет өнерінде менің жеткен жетістіктерімді мысалға басқа салаға бұратын болсақ бокс дейік иә мысалы бізде бокс боксқа салатын болсақ мысалы геннадий головкин ә, геннадий головкиннің мысалға абсолюттік чемпион болып ә, сауль Канайла альварсты үш рет ұтса мен сондай дәрежеде жүретін едім соны балетке көшірсе сондай деңгейде болады. мысалға или бізде әншілерден димаш берген бар керемет біздің тума талантымыз Қазақ қазақ десе осы жақсы жағынан көрсетіп жүрген жақсы көрөмн димашты өз керемет бірақ та менің жеткен балеттегі жеткен, жеткен әншілікке әншілікке ауыстыратын болсақ, ә, димаш кудайберген эгерде ошундай бір звукозаписька барып майкл джексонмен бірге өлең айтса іі ә, сондай дәрежеде болатын еді бірақ енді біздің елімізде балет өнері ондай қатты дамымағандықтан дам, дамып жатыр ғой бірақ та енді халықтың ішінде көрермендер көп біле білмейді ә, деңгейін дәрежесін біле білмейді соның ә, мағынасын көбісі ұқпағандықтан енді біз балет өнерінде мен сондай деңгейде жұмыс жасап тастадым балет өнерінде ә, сон, тілде, дес, қарапайым тілде түсіндіргенде қарапайым тілде түсіндіргенде иә менің балеттегі жетістіктерім сондай деңгейде Егер де басқа салаға ауыстыратын болсақ мысалға инженерия мысалы или бир кө... Ө... космический бір салаға ауыстыратын болсақ мен ыыы Ө... марсқа бір төрт беш рет барып келгенде сол жаққа барып зерттеп ұм... атмосферасын түзеп кеткен адам сияқты болып кетемін да сд сондай сондай сонда жұмыс сондай объем балетте жасадым шүкір акырын акырын -ақ. тоқтаған жоқпыз әлі жасап жатырмыз енді алда байқауларға бару тағы да байқауларға мен қазір бармаймын себебі жеңетін байқаулардың болатын байқаулардың барлығын жеңдім ыіыны екі дүркін алатын барлығының бәрін алдым бізде спорт пен өнердің сол ғой айырмашылығы спорт негізі оңай ғой мысалы спорттың қай түрін мысалы сіз өзіңіз айтыңыз спорттың қай түрін айтасыз мен салыстырып балетпен салыстырып берейін дзюдоны алайық дзюдоны алайық иә мысалы соңғы кезде елдос сметов алды олимпиада иә ол үш дүркін қола болды күміс болды алтын болды иә олар төрт жылда бір белгілі бір уақытқа жарайды чемпионат мира болады әлем чемпионаты бар азия чемпионаты бар басқа да өздерінің бір іріктеулері бар иә олар толықтай өздерінің өнер көрсететін уақытын біледі оған оларда барлық жағдай жасалған спорт алатын болсақ қаншама қыруар ақша бөлінеді оларға ә, оларда бытовойдыаа бытовуха ойлау деген оларда жоқ жеңе ма көліктерін береді квартираларын береді барлығын береді берсін ақша беріп жатыр бөлінсін мен бөлінсін деп жатқан жоқпын бірақ бөлінбесін деп жатқан жоқпын берсін бөлсін төгіп берсін молынан берсін солай болу керек бірақ олар бір белгілі бір уақытқа өздерінің физикалық тұрғыдағы деңгейін алып келу керек ол оңай ал балетте сен әр қойылымға жақсы физикалық тұрғыда максималдық түрде дайын болу керексің ол жыл бойы мен мысалға қанша жыл болды демалыс жоқ пандемиядан кейін үш жыл өтті ма үш жыл бойы мен мысалға өзімді әрқашанда жоғарғы деңгейдегі физикалық нагрузкада ұстап жүремін күнделікті шынығу әрқашанда билеу әртүрлі перелеттар бар бірақ маған ә... соларға жасаған жағдайды бізге ешкім жасамайды барлығы өзіміздің қолымызда менің аяқтарым саусағым сынған ә... беімде омыртқам ыыы ә... связкасы жылынып кеткен протрузия бар грыжа бар битро бар ә, анда жарақат мында жарақат бар оның барлығын біз өз қалтамыздан емделеміз мхм мемлекеттен сдргек мемлекеттен ешқандай ә, бұрын кезінде еңбек сіңірген қайраткерінде ә, президенттің больница деймі ма президент поликлиникасында бір тегін тексеру тегін емделу болған қазіргі таңда ол да жоқ ә, соның барлығын ала, алып отырып ә, өзіміздің күшімізбен өзіміздің ә, бір мотивациямызбен жүргеннің өзінде де осындай деңгейге жетіп жатырмыз Аллаға шүкір Бірақ та егер де бізге спорттағыдай көңіл бөлетін болсақ балет өнері қазақстанда қазіргі таңда дүние жүзүн қопарып тастауға дейін мүмкіндік бар бізде мысалы ол біз қазіргі олимпиадаға барып келді ғой көбісі турист болып барып келді ғой бізге сондай бар ақша берсін бізді гастрольдерге жіберсін шетелдерге сондай бізге поддержка берсін біз қазақ өнер қазақ балет өнерін бүткіл әлемге жақсы жағынан көрсетуге жүз пайыз мен кепіл беремін олар не ол, ол не деген сөз ертең біз ыыы ә, жарайды бопты әлемдік хореографтардың балетімен барып келейік бір, бір турнеге қазақстан туралы сөйлей бастайды екінші турнеде жақсыда тағы да барып келейік бізді тани бастайды үшінші рет барғанда ә, қазақта мынандай балет деңгейі мынандай деңгейде болса Mm -hmm. басқа салалары не болып жатыр деген қызығушылық туа бастайды егерде қазақ олар зерттейді ғой енді бәрібір мониторинг жүргізеді біздің мемлекетке сонда айтады мысалы балет өнері мынандай деңгейде дамып жатса онда мемлекет тұрақты мемлекеттің халқының сана сезімі ә, дұрыс өнерге жақын болса онда ол ә, жаққа инвестиция жасауға болады туризм дами бастайды ал ә, балет десек ә, қазақ елінде кішкене балет не қыламыз оны біз не үшін керек бізге ол? олег ба спортқа барсын тіпі? деген сияқты иә мысалы қа, бізде қазіргі жастардың ойлайтыны тез байып кету немесе бір спортқа бару төбелес ыіы ә, блогер блогер болу, әнші болу, әнші болу, актер, болу. Ә, актер әнші болу, барлығы Болсы болсын, жарет болсын барлығы бірақ таяз ойлаудың қажеті жоқ бізде өте көп ақылды жігіттер ақылды азамат азаматшалар бар солардың барлығын мониторинг жасап бөлініп жатыр ғой ақша әрине бірақ та көбірек көңіл бөлінсін сонда менің ойымша өзгерістер болады деген ойдамын бірақ енді ол менің ойым мысалға енді айтайықшы балет өнерінде ә, сіздердің жалақыларыңыз қанша алғашқы алған жалақыңыз есіңізде ме алматыдағы алған алғашқы жалақым ба х жетпис қазір ол қалай қандай деңгейдеол екі мың он екінші жылы ғы. содан он екі жыл өтті делік иә yeah. қанша пайызға өсті іі ә, қанша пайызға өскеннің мағынасы жоқ қой бізде қанша инфляция пайыз болды пайыз инфляция болды қанша болды инфляция сұмдық болды ғой бізде ә, театр астана опера театры ашыла салған кезде зарплата жақсы болды жалақы жақсы болды мхм миң эки жүз долларға жуық тең болды бірақ та ол ол қуанышымыз бізде бір жарым жыл ғана созылды ма кейін инфляция болды 700 долларға түсті 600 долларға түсті қазіргі таңда енді бір сол мың доллардың төңірегі ғой енді ол жетекші балет солистер енді мұны айтып отқан себебім ә, жаңағы дерек көздерге сүйенетін болсақ қазір балетте жастардың көбісі осы жалақының кесірінен шығып жатыр екен енді ә... былай айтсақ қараңыздар мен он жасымнан бастап сегіз жыл оқыдым балетпен тек қана балетпен болашағымды барлығын балетпен байланыстырдым мен басқаша дамымадым басқа бір бағыттарды алып жүрмедім тек қана балетпен кішкентай кезімізден біз өзіміздің өмірімізді сол балет өнеріне бөлеміз кейіннен біз театрға келеміз театрда бізде күні түні репетиция болады қойылымдар болады біздің өміріміздің барлығы сол театрда өтеді театрда өткендіктен енді шет жақтан әрине дамып жатқан жігіттер бар жастар бар өздерімен өздері, өздері тағы бір ә, ақша тауып жатқан деген сияқты бірақ көпшілігі енді сол ағыммен жүреді ғой сол балет өнерімен сонымен өзінің өмірін байланыстырады сондықтан әрине өзінің толықтай уақытыңды бөлгеннен кейін соның барлығын біздің алатын айлығымызға шағатын болсақ ол өте аз себебі кейін ол ер азамат деген отпасы отбасы болу керек иә бала шағасын бағу керек олардың да жеп ішетін киімі бар деген сияқты ал егер де сен театрдан шықпай балеттен көзің ашылмай жүрсе оның балеттен алған ақшаңа енді менің ойымша өмір сүруге болады енді бірақ бірақта жалақыдан жалақыға дейін ғана жүресің да мхм крысиный бига дейд ма қалай айтады соны бизнес әлемінде мхм ол крысиный бигадай болмай кетеді да ол ана бір жете алмай кетесің да жарайды айлық қазіргі таңда асқазаның асқазанның төңірегі болды асып тасып шалқып жатқан ешкім жоқ тек қана асқазаның төңірегі мен айтпаймын ол киім болсын тағы да басқа болмасын қыдыру деген сияқты әрине ол кейбір адамдар бар 200 жүз теңге алса да ол оның үйі бар күйі бар көлігі бар әйтеуір бәрін үлгіріп жатады шетелге де барып демалып жатады ондайлар да бар, бар. кейбіреуіне бір миллион берсең де оны жеткізе алмайтын адамдар бар сондықтан былай орташалап айтқан кезде қазіргі таңдағы айлығымыз сол асқазанның төңірегі жақсы енді өзіңіз осы балет өнерінде жүріп енді 22 екі жыл жиырма екі жыл болды ә, балеттен ә, кеткініз кеткіңіз келген сәт болды ма сондай сезім енді Мен, мен ойымша ыыы ә, әрбір спортта жүрген жұлдыздар болсын әншілер болсын тіптен өзімізде де кейде болады бәлкім басқа салада жүруім керек пе деп өзіңіз бақтияр мырза айтыңызшы балетте жүрмегенде қай салада жүрер едіңіз елестетіп көрдіңіз бе дзюдодан төрт бес дүркін олимпиада чемпион болатын едім чемпионы болатын едім оған кеміл сенемін пластикан барлығы келді физикалық тұрғыда күшім барлығы болды олимпийский чемпион болатын едім бірақ балеттен кетуге деген бір ойым бір көңіл күйім ешқашан болмаған ә, мен балет өнеріне алғысым шексіз балет өнерінің арқасында мен өзіме көптеген керемет достарды таптым ә, керемет орын жұмыс орнында жұмыс жасаймын ә, ә, әлемнің көптеген мемлекеттеріне есік ашылды дүние бойынша қаншама таныстар достар қарым қатынастар пайда болды мен қазір 32 екі болсада отыз екіде да физикалық тұрғыда мен жиырма жастағы жігіттерге фора беремін мысалға да ол деген менде көзқарас өмірге деген көзқарасым басқа болып өстім өнерлі адамдардың арасында жүргендіктен ә... сен деген менде кішкене басқаша ойлайсың басқаша өмірге көзқарасың ә... кішкене былайша айтқанда балеттен эшқашан да бір шаршамаппын неге десеңіздер себебі мен балетті ә, жақсы көрем, ол менің жұмысым, ә, бірақ мен түсінем. балеттен кейін менде мен өмір болады. балеттен кейін де ол балет мен үшін мәңгілік емес мен театрда толықтай жұмыс істеймін барымды салам, ы ә, билеймін театрдан шыққаннан кейін болды балет туралы ойламаймын ұмытамын Ө, мен ол жерде әкемін ағамын ә, атанының баласымын ә, сүйген жармын деген сияқты басқа да жұмыстар бар мен толықтай балет туралы ойбай мен балет әртісімін мен деген ойбай ой, деп ондай мүлдем жоқ яғни балеттен карьераңыз бітсе қай салада жұмыс істейсіз енді енді көреміз мүмкін өзімнің жиған терген тәжірибемнің барлығын ә, театрда басқа да өсіп келе жатқан әртістермен бөлісермін мүмкін басқа да өзім сияқты әртістерге мүмкін шетелге жол ашуға тырысамын себебі қазіргі таңда мен көп деген, мен мен деген театрлардың прима прима балериналары этуальдар соның барлығы мен қазір достарым Олар мен барлығымен қазіргі таңда мысалы ватсаппен де сообщение жасап хабард хабардамын ол кейін болашақта не береді бізге мысалға мен балет өнерінде қазақстанда жүрсем мен оларға бірден тікелей звондаймын да айналайын менде керемет жақсы бір әртіс бар мхм сендерде бір спектакль қойылып жатса шақыр осындай осындай бір ыыы ә, спектакль мысалы фестивальдар болып жатса да шақыр мен жіберейін көр деген сияқты мен оларға көпір салып беріп отыра менде ондай мүмкіндік бар мүмкін сол бағытта жұмыс істейтін шығармын мхм оларда ол жас әртістер кейін ыіі ә, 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 оларға жол салып беретін болсам олар кейін дұрыс жағынан көтеріп алып кететін болса оларға үлкен ә, пайда елімізде жүріп шетелге барып ақшаларын тауып деген сияқты мхм өздерінің жағдайларын жасай береді ііі ә, олар да бір болашақта балет жұлдызы болады өзіңізде шетелге кету жоспарда жоқ па шетелге шақырды шақрат әлі күнге дейін бірақ бірақта жоқ шынымды айтайын мен ол жаққа былай да барып жүрмін ғой шетелге былайда мені шақырады да мен, мен олардың театрларына барып өнерімді көрсетемін фестивальдарына қатысамын ға. гала концерттеріне қатысамын спектакльдерін билеймін мен ол жаққа жақсы сүйікті қонақ болып қонақ болып кетіп қалғаным дұрыс та ол жердің қазанына барып қайнайтын болсаң сол жерде қаласың контракт бар деген сияқты шетелде де өздерінің ыыы өздерінің де бір ақаулықтары бар ғой мен айта кеткім келеді біздің де жастар бір идеология құрмасын шетелде шетелге барсам ойбай керемет болып кетемін мықты болып кетемін бай болып кетемін жоқ ол жаққа барғаннан кейін де ол жақта да жұмыс істеу керек мүмкін бес есе артық жұмыс істеу керек шығар бір жағынан сен туған туысқаннан алыс жүресің дегенмен де өзге мемлекетте мен ол саған сезінеді ол сен психологиялық тұрғыңда да өзің басқа боласың ыыы жас кезіңде мүмкін байқалмауы мүмкін себебі жас кезде әр адам ол өзі бір жанп тұрған кезжанып тұрған кезі ғой оған ешкім керек емес болып жүреді да оған әлемнің барлығы аяғының астында жүрген сияқты болып жүреді бірақ уақыт өткеннен кейін сен ол жақта отработанный материал боласың ғой сені қолданады болды сен қартайғаннан кейін айтады ой рахмет айналайын сенің орныңа сен сияқты бір жас келді дейді болды сонымен қаласың сол жерде сондықтан оған прям қатты бір идеология идеализация жасаудың қажет жоқ өзге елде сұлтан болғанша өз еліңді ұлтан бол деген ұстанымды мен әлі күнге ұстанып келемін өзіміздің елімізге пайдамыз тимесе өзіміздің жерімізге бір алғысымызды кішкентай де бір алғысымызды бір пайдамызды тигізіп кетсек ол бір кішкентай бір дән салып кетсек те ол болашақта ағаш болып өседі сондықтан сол жағын ойлау керек қазіргі таңда өзіміздің асқазанымызды ә... ойлап қазіргі таңдағы жастар өзіміздің жағдайымызды ғана ойлап кететін болсақ болашақта мемлекетіміздің іі ә... мемлекетімізден түк қалмайды ә... шетелге барып алып ойбай мен шетелдемін деп бір жағынан халықтың да кінәсі бар ол жағынан бізде ә талантты дарынды жастарымыз шетелге барып атын шығарып келсе ғана біздікін мойындайды ғой біздің халық ауыр ғой біздікілер бізге ана анау мынау өзіміздің елімізде бір жетістіктерге жетсең менсінбейді ғой біздікілер ана жаққа барып көрсеңші деген сияқты ол мүмкін өзіміздің қанымызда бар тәкаппарлық шығар димашты айта кетсейікші мысалға алысқа бармай қытайға дейін жүз мың теңгеге шығып жүрді ғой корпоративтерге таланты оған дейін мысалға аз болмады ғой оған дейін мен оны екі мың он бірінші жылдан бері танимын екеуміз былай жеке таныс емеспіз бірақ талай мысалға мемлекеттік концерттерде жүрдік ол кезде шашы ұзын ақ костюм болатын өзі сонда мысалға бір гонорар сол ары кетсе мың доллардың төңірегі болып жүрді ғой қытайға дейін Ұғы қазіргі... неге біз соған дейін бағаламадық соны неге соған дейін біз байқамадық басқа да мысалға көптеген әншілеріміз бар музыканттарымыз бар эстр, ө, классикалық симфоникалық мықты мықты музыканттарымыз бар шетелге кетіп қалған өкінішті мықты дирижерларымыз бар шетелге кетіп қалған неге біз соның бәрін жоғалтуымыз керек мен екіншіден айта кететін, балет өнері қазақстанда толықтай жүз пайыз қазақстандық өнім Үху. біз мен оны кез келген спортпен текетіресе саламын мен Үху. Қайда бір спорт саласынан мысалы қандай да бір басқа өнер саласынан келіп маған бүйтіп өй деп айтатын болса мен айтамын біз балет толықтай қазақстандық өнім училище қазақстандікі балалар қазақстандікі бітірген оқыған барлығы өзімнің қазақстандықтар театр қазақстандікі труппа толықтай қазақстаннан шыққан әртістер жоғарғы деңгейде біз толықтай қазақстандық өнімміз енді ы бақтияр мырза сіздерде енді балетте жалпы қарасаң көзің тоймайды ол бөлек бір әлем ғой негізі және де ыыы өздеріңіздің мысалы сіздердің киетін киімдеріңіз мүлдем бөлек және де қымбат киімдеріңіз киімдеріңіз киімдеріңізде анау тұрған деп арнайы дизайнерлермен тігіледі ме ііі мысалға ең қымбат киіміңіз қанша теңге тұрады Ә... образыңыз балеттегі киім ба Оның театрдағы бірік, мен оны театрдағы сметаны қарау керек жағын білмеді. ә, ол жағын білмедік ол жағына араласпаппын сұрамаптын бірақ та керемет керемет мықты материалдарын тигілет астана опера театрының ашылуынан бері көптеген спектакльдердің барлығын бардыгын ә, эзо фриджерионун дизайнымен эскизимен жасалған болатын ә, итальяндық материалдармен қыруар ақша тұрады бірақ сахнада өте керемет тұрады көрінеді ә, балет киім енді де өзіңіз қызығып ә, тіктірген кезіңіз болған шығар бәлкім енді ол кісге арнайыар кесе бір енді өзіме өзім тіктіртетін болсам бір ары кетсе елу алпыс мың теңгенің төңірегі ғой бізде жай материал аласың да өзің денеңе алып келіп туралап тігіп аласың болды мхм ал сол жаңа айтып отырсыз ғой енді қымбат тігілген образдар өзіңізде қалады ма жоқ оның барлығы театрдың меншігінде ғой мхм толықтай театрдың меншігінде театрда не жасалады соның барлығы театрдың меншігінде мхм номерация жасайды полностью ол Ә, мен театрдан шығып кететін болсам оның барлығы менде театрда не бар соның барлығын өткізіп қолхатымды алып содан кейін кетемін ә, осы балетте жүріп сізді сынаған адамдар болған шығар бастапқыда бастап бастаған кезіңізде де мысалға ә, туған туыстарыңызда болды ма неге ә, балет деген дегенде енді өзіңіз өзің айттыңыз ғой жігіттердің балетке баруы мен ә, өзіме ә, өзім тұрып бере алатынмын жаарңз жоқ не ұйтпады олар ешқандай мхм дұрыс қабылдады yeah. иә балетке yeah. қолдады қолдады колдоду мхм туған туыскандардан эч мен енди мен өзгеріп кетпедім ғой басқа бақтияр болып кетпедім ғой м оқу орным ғана өзгерді болды былай бахтияр қандай болып жүрді сондай болып жүре бердік қал иә мх өзүңіздүн енді жұбайыңыз да өнерсіаласына. өнер саласынан өнер саласынан иә флейтада ойнайды біздің оркестрде мхм есімі ажар он жылдан асты үш бала шағам бар бірден айтайын екі ұл бір қыз үлкенім сегіз жаста екінші ұлым бесте, қызым ыы осы алла бұйыртса төртке толады қыста енді балаларыңыз да өнерлі шығар жалпы егерде үшеуі де өнерлі үшеуі де ырғақ сезінуі музыка тыңдауы билеуі пластика үшеуінде де бар мхм балаларыңыз балетке барам десе берем неге бермеске құлшынысы барғылар келіп тұрса мен өзім толықтай мен өзім не білем барлығымен толықтай көмектесуге дайынмын мхм бір жағынан екінші жағынан климо болады сенің әкең деген сияқты ол мхм ол болашақта оларға мүмкін нагрузка болуы мүмкін кішкене ауыртпалық тудыруы мүмкін бірақ менің ойымша олар менен асқан таланты, олардың бойында қаласа олар асып түседі қиналмай мхм бірақ та оларға әр олардың өмірі кішкене басқа ғой О, сондықтан өзірі не таңдайды, мен толықтай, көмектесуге дайынмын дайынмынк Акелік ретінде ә, мен олардың қанатын ешқашан шаппаймын қай салаға барам демесе де жалпы енді балет өнер дегенде ә, біз осы балетті жаңағы биді елестетеміз ы ә, тағысын тағы бірақ ыыы ә, бұның сыртында қаншама адам жұмыс істейді мысалғы балетте театрдың жай бір сахнаны қойғанның өзінде ә, сахна сыртындағы адам сол жақтағы жай ғана бес минут өзінің қойылымын көрсететін адамның өзіне қаншама еңбектер жатады осыны қарапайым осы көріп отқан балетке бәлкім бар, барғысы келетін адамдарға түсіндіріп беріңізші қарапайым тілде балет балет өнерінде жүрген осы өнерлі сіздердің бір күндеріңіз қалай өтеді мысалға таңертеңгі өзіңіз айттыңыз ғой театрда өтеді күніміз деп иә мысалы күнделікті оған да дайын болу керек менің ойымша егер де ол дайын болмаса менің ойымша жаңағыдай жарты жолдан тастап кету деген сияқты дүниелер болатын сияқты сегіз жыл оқып жарты жылда тастап кетуге қимайсың ау <laughs> <laughs> бірақ енді мен өзім күнімді айтайын қазіргі таңда мен жас кезімде таңғы сағат тоғыздан кешкі сағат тоғызға дейін театрда жүретінмін маған ұнайтын mm -hmm. ол мен дайындалатын шынығатынын өзімді шыңдайтын репетициялар бар қойылымдар бар ә, маған ұнайтын мхм көп жұмыс жасадым қазіргі таңда алатын болсақ мен таңғы сағат тұрамын балабақшасына бала апарамын бала шағамды ы ә, жұмысыма барамын күнделікті шынығу ыыы ә, сосын дайындық ә, мен көптеген премьералардың барлығын билеп тастадық қой енді жаңадан қойылып жатқан қазір ештеме жоқ сондықтан барлығы биленген дайын соны ғана шыңдап бір керек жерлерін алып тексеріп кетеміз өз басым балеттен де басқа мені де басқа жұмыстарым бар сондықтан документация бар виза деген сияқты шетелге көп шыққандықтан ол жақтың да менеджментін дұрыстап жүргізу керек ол бар қарым қатынас деген сияқты шетелге барғанда да ғана бір кішкене демалып ұйқың қалады мхм бірақ енді күнім әрқалай өтеді бір қазіргі таңда қатып қалған бір кесте жоқ бірақ қаншама еңбектерден кейін иә бұның бар. иә yeah, оның барлығы аспаннан ешкімге салбырап түспейді mm -hmm. оны жастар түсіну керек менің артымнан із басып жатқан жастар болса балет өнерінде. аспаннан эштеме салбырап түспейді енді yeah, балет өнерінде жүрген бешілерге бишілерге өзіңізден кеңес болсын үш кеңес айтыңызшы қандай кеңес берер едіңіз иә yeah? сеніңдер сосын дисциплина mm -hmm осы екеуі болса жұлдыз шығады денсаулық көңіл бөлу керек қатты денсаулыққа екінші өздеріңе өздерің сеніңдер қандай да жағдай болмасын үшіншісі дисциплина осы үшеуі болған кезде бахтияр ағамыздай жұлдыз болуыңыз мүмкін асып түсетін шығар мүмкін қайдан білеміз мен асып түсе екен деп тілеймін шын қазіргі таңда мен осы қазақ балетіне мен сияқты тағы бір 10-15 бала жүрсе елімізде ойлаңызшы мен жалғыз өзім ғана қаншама мемлекеттерге шығып жүрмін қазіргі таңда мен үлгере алмаймын мен барған жерде жерлерде бар барлық жерлерде қазақстан астана опера деп жазылып тұрады енді ойлаңыз мен сияқты бір он он бес востребованный артистер болатын болса ол дүние жүзінде ары бер. біз торлап жүрсек ар жақ жаң жақта көптеген фестивальдар бар жерде қазақстан деп жазылып тұратын болса керемет емес пе енді осы өзіңіздің өнерде осы балет өнерінде жүріп ә, түрлі хореографтар бар мықты майталман мамандар бар шетелге жиі шығасыз сондай ыыы ә, білікті мамандардың естеген істеген сын болды ма сізде сын болмай мін болмайды енді басында бастаған кезде бір айтылған сол маған жігер беріп одан сайын мықты болуыма себепкер болды деп жүрді сізде болды ма сондай айтайын <coughs> дегендей былай ойнама доиграешься дейсің ғой жоқ енді барлығы бізде балет өнерінде бір сын мін деп айтпайды мысалы хореографпен біз қойыл қойылып жатқан кезде ол толықтай біз оған пластилин болу керекпіз біз келеміз аппақ парақ боламыз ол бізге біздің физикалық тұрғымызға байланысты ол сол жерге өзінің шығармашылығын жасай бастайды пластилин сияқты бізді икемдей бастайды вот икемді болу керек бейімделу жағынан ыңғайлы болу керексің сонда хореографқа ол ұнайды ол саған бүгін мысалы бір задача қойды ма тапсырыс берсе ол ертең сен оны істеп тұрсаң ол одан арман оны дамытады шыңдайды соңында бір жақсы дүние шыққаннан кейін ол саған тек қана алғысын білдіреді сол жағынан бірақ бір мін осындай ой сен осындай адам екенсің ғой деген сияқты сен қисықсың ыыі сен дұрыс емес билемедің деген оны біз кішкентай кезімізден естіп етіміз үйреніп қалған ғой ол біздің оған иммунитет бар бізде вакцина салып алғанбыз оған біз ал балеттен бөлек өзіңіздің қандай хоббиларыңыз бар балеттен бөлек байқауымша әнге ән айтуға қызығасыз иә дауысыңыз да жақсы сияқты ән айтқанда ой әнді дауысымыз кесе де кемесе де айта береміз ғой ол шабытқа байланысты көңіл күйге байланысты шынымды айтайын жас келген сайын э, есейген сайын хобби де азая бастайды екен себебі айналаңдағы достарың да барлығы бір әркімнің өзінің уақыты әркімнің өзінің кестесі пайда болғандықтан басымызды қосудың өзі бір қиын болып кетті ғой қазіргі таңда олар кезде салатын кезде мен елде болмаймын мен елде болған кезде де олардың да жұмысы бар деген сияқты бір хобби деп бір бір бөліп жарып ой осыны жасамасам басым ауырады деп айта алмаймын Қазіргі, та, қазіргі таңда ондай бір деп, бір жүгірейінчі дейін десең балетте шаршап жүресің физикалық тұрғыда өйткені күнде физический нагрузка болғандықтан сен елдер сияқты бір фитнесқа барып бір шынығу дегенді ұмытасың сербендеу деген сияқты сербенде, сүйген сүйгөн жарым да ренжидт кейде ой сен жүргім келмейді деп мен айтамын айналайын мен, аяғым мені асырайды ғой ой, и так шаршап жүр оның үстінен барып мен қазір тағы да нагрузка беретін болсам ертең мүлдем бұлжыраймын бізде бағана айтып кеткендей спорттағыдай мүмкіндіктер жоқ бізде бір келіп анализімізді тапсырып диетологымыз жоқ Барлығын өздеріңіз жасайс барлығын өзіміз істейміз иә күтіну керек сондықтан сондай ал былай енді сурет салу деген сияқты оны отырып бір сурет салатын қазір уақыт жоқ ііі әнді былай жүрген кезде айтып жүресің өзіңмен өзің ыңылдап өзің салып қойып болды сол басқа бала шағаның қамы ғой хоббиіміз жақсы ә, енді бүгін уақыт бөліп келгенізге қонақ болғаныңызға әм, рахмет айтамыз тек қана сәттілік тілейміз енді сізге болашақта өзіңізде мықты өзіңіз айтпақшы мықты балет жұлдыздарын шығарыңыз деп тілектеспіз шығады бұйырса өзім шығарамын рахмет үлкен жақсы шақырғандарыңызға рахмет